Қадыр ата Наурыз мейрамының рухани бейнесі. Сондықтан бұл күні дүймел абызды асыға күтеді. Бұл сәтті Қадыр түні деп айтады. Өйткені ол күллі халықтың қамқоры, ырыс құт әкелуші, кемеңгер әулие, көріпкел жарылқаушы. Ұлыстың ұлы күнінде Қадыр ата әр шаңыраққа бас сұғады деген наным бар. Осы ырымға сенгендер айналасын таза ұстауға тырысады. Ал ісі ілгері басқандарды Қадыр қонды, Қадыр дарыды деп айтады. Үйден 40 адам шықса, садақа тиет деген қазақтың өзінің сондай, ол да бір дәстүрлі сөзі. Қонаққа сен жақсы қызмет көрсетуің керек. Себебі ол өзінің үйінен өте алыста, сондықтан қолындағы барыңды беріп, қонақты сыйлап, оның енді көлігі мен басқа мәселелер болса шешіп, көмектесіп тұру керек. Сондықтан қазақ айтқан 40-тың бірі Қадыр болады да, барлық адамдарға бірдей көзқарас болу керек деген. Әр нәрсенің иесі бар. Мәселен, кей бақыттың да, құттың да, дәулеттің де, ырыстың да иесі бар мыс деген түсінікке сәйкес, Қадыр ата да адам бейнесінде ел кезіп жүрген осындай түсініктегі тұлға ретінде пайымдалады. Кеңестік дәуірінде дін жоқ деп атеизм саласында ой өріп жүрген болсақ, халықтың санасында осы бір Қадыр атаға сену, осындай пайғамбардың шапағаты тиеді деген ұғым тау жоқ, жоққа шығармаймыз, әлгінге шейін бар. Белгілі этнограф жазушы Ақселеу Сейдімбекте «Қазақ әлемі» атты еңбегінде осыған кеңінен тоқталған. Байырғы салт жора бойынша қазақ арасында ұлыс тойы түн ортасауы басталады. Бұл түн Қызыр түні деп аталады. Халықтың наным сенімінде Қызыр ата, қасы көзін жапқан қарт адам болса керек, Қызыр атаны бақ жетелеп жүреді екен дейді. Ұлыс тойының таңын көзімен атыру үшін Қызыр ата түн ортасауы дала кезеді. Қызыр түнін ұйықтамай өткеру үшін ауыл жастары алуан түрлі ойын ұйымдастырып, Қызыр назарын аударып бақытты боламыз деп небір тосын тамаша қызықтар көрсетеді. Кезеген қарт Қадыр ата болуы мүмкін деген ұғым болған қарт түрінде. Оттан кезеген қартқа құрмет көрсетуге баулыған балаларды сондай мындай нәрсе бар. Амандасқан кезде Қадыр атаның саусақтарында сүйік жоқ деген. Сондықтан амандасқан кезде білінеді деген осындай бір түсінік бар. Енді ол аңыз ғой, тапсылай деп айта алмаймыз. Бірақ дегенмен кезгегені қартты, кезгеген күшінде қырықтың бірі Қадыр деп үлкен кісілерге деген құрметті тарту жағынан келгенде осы ұғымның бізге бір практикалық мәнін мағынасы бар деп ойлаймын. Тәрбиелік Қадыр образы жыл сайын Наурыз мерекесінде ақсақал болып келіп, шәкірттеріне ақ батасын жаудыратын Абат Қыдыршаевқа жақсы таныс. Ғалымның айтуынша, бүгінде Қадыр образы қазақы түсінікке әбден бейімделген, тек жақсылықтың белгісі ретінде қабылданады. Малсызға малға балап ұйқы береді, арсызға арға балап күлкі береді, келген керауызға өсек сөз түрпі береді, ерінбеген ерге байлық пен жылқы береді. Байлық барға бітеді, қара күш нарға бітеді, батырлық алып зорға бітеді, түккен терің ақталып ісің тек оңға бітеді деп Қыдыр атамыздан осындай өсиет қалған екен дейді. Қыдыр есімі батырлар жырында да көп аталады. Бахадүрлер жауымен жекпе-жекке шығарда атадан демеу қолдау күтеді. Қиналғанда медет беруші ретінде аталар ғай берен қырық шілтенмен бірге жүреді. Жаугершілік заманнан бөлек бұл құбылыс бүгінгі бейбіт заманда да көрініс тапты. Ақын жазушы қай тұлғаның өмірін алып қарасаңыз да, олардың бір түсінде бір Қызыр бата берген секілді, Қызырды үш рет көрдім өнімде, немесе жеті рет көрдім, маған бата берді, өлең аласың ба, көген аласың ба деген кезде мен өлең алдым, сол кезде бір ғайыптан бір құдірет құйылғандай, бір аузымнан неше түрлі гүрдауқар төгіліп шықты деген сияқты бір образдарды, сондай бір сөздерді айтып жатады. Қыдыр есімі мұсылмандық түсінікте де бар. Мұса пайғамбар мен Қыдырдың оқиғасы Құран кәрімде баяндалған. Кейбір дінтанушылар оны Ілияс пайғамбар деп жорамалдайды. Қасиетті кітапта сапарға шыққан Мұса пайғамбардың Қыдырға жолыққаны Алла тағаланың оны Мұсаға тағылым үйретуге жіберген айтылады. Дін өкілдерінің дерегінше қияметке дейін тірі болатын төрт пайғамбардың бірі де осы Қыдыр екен. Құран кәрімнің қақ ортасын ашатын болсақ, сол кезде Кахф деген сүре бар. Сол сүреде осы Қадыр ата алейхиссалам туралы айтылады. Ол Мұса пайғамбардың сол Қыдыр алейхиссалам пайғамбарға жолыққандығы және Алла тағаланың сол Қыдыр атаны Мұса алейхиссаламға тағылым үйрету үшін жібергендігі жөнінде айтылады. Бұл шариғи тұрғыдан алған кезде біздер пайғамбар деп санаймыз. Ғалымдардың айтуынша Қызыр сөзі жасыл адам деген мағына береді екен. Яғни Қадар арабша жасыл түстің белгісі. Ал Қадырауат жасыл көкөніс дегенді білдіреді. Қазақ пен араб қана емес, өзге елдерде де бұған қатысты наным сенім көп.
Қыдыр ата тек қана қазақта емес, үнділерде Қыдырды су иесі ретінде қабылдаған. Өрттен, су тасқыннан, ұрлықтан, жылан шағудан сақтайтын тір деп есептеген. Қыдыр деген, Қызыр деген тіркесті, немесе Қадир, Хидр, Хизр деген бейнелер бар. Біз ойлаймыз, бұл енді ислам дініне дейінде болған, одан кейінде болған. Есімінің аталуының ұқсастығына сәйкес, және күллі әрекетінің ұқсастығына сәйкес, бір тұлға ретінде кейінгі тұстарда сипаттала бастаған ғой деп ойлаймын. Мамандардың айтуынша, Қыдыр атаны Аяз атамен шатыстыруға болмайды, өйткені ол мифтік кейіпкер, көзге көрінбейді, санамызда өмір сүреді. Айтпақшы, Қыдыр атамен Қадыр түнін шатыстыратындар бар, алайда екеуі екі бөлек нәрсе. Қыдыр түні Наурыз айында туса, Қадыр түні қасиетті Рамазан айындағы соңғы 10 тақ түнге тиесілі. Орыс халқы Аяздан күтеді қақаған қыста. Оның өзі деп ойлаймын, осы есі түркіден алынған бір көрініс пе, баламама деп ойлаймын. Адам баласы болсаң, олар да бір жақсылық күтеді. Бірақ Аяз ата келеді, балаларды қанша алда өсірдік, қолдан жасап. Одан да көрі, қазақтың Наурызда күткен қызыры үлкен рухани күш береді деп ойлаймын. Бұның бір салт дәстүрменен, қазақтың өзінің дүние танымыменен терең байланысы бар. Ағарту саласының өкілдері ақылым заманнан бері келе жатқан бұл образды бала тәрбиесінде кеңінен пайдалануды ұсынады. Жас ұрпақтың заманауи гаджетке тесілгенінен гөрі арғы бергі тарихын біліп, қисса жаттағаны әлдеқайда пайдалырақ. Баланы кішкентай кезінен мысалы бесік жыры, бата, аңыз, қиссамен тәрбиелеген кезде түп санасын келі образдармен толтырып тастайды. Осындай келі образдардың бәрін сыртқа түйіп, рационалды ғылыммен, математика ағылшынмен ғана оқытамын дейтін болсаңыз, келі феномендердің бәрін түйіп тастаған кезде бала рухани мүгедекке айналады. Яғни адамға өмірдің мәнін көрсетіп тұратын не нәрсе деген кезде салт дәстүр, әдет ғұрыптар деп айтады ғой, келі. Осы нәрселердің бәрін сыртқа түйіп тастаған кезде адам бір қуыс күйде дейтін айналады. Өзінің бір болашағын көрмейтін, не істеп, не қойып жүргенін түсінбей қалатын болады. Өкінішке қарай Қыдыр ата феноменін нақты зерттеумен айналысқан жан жоқтың қасы, сондықтан атадан балаға тараған аңыз әңгімелер ғана дәтке қуады. Ясауи хикметтерінде әр түнді қыдыр тұт, әр адамды қызыр тұт деген сияқты бір нелер хикметтерінде келеді. Одан кейін Қыдыр ата образын ең алғаш дәріптеген Сүлеймен Бақырғани деп айтады. Қыдыр ата жайлы түрлі қисса қазақ таласына жеткенше түрлі өзгерістерге ұшырауы да мүмкін. Осылайша жергілікті халықтың сенім нанымы салт дәстүріне қарай бейімделіп, ақырында қазіргідей жиынтық образға айналуы да әбден мүмкін. Әлке Марғұланның еңбектерінде де кездеседі, қоңыр әулие деп келеді. Бұл қоңыр әулие әлемнің бірнеше жерлерінде мекені болған екен. Бір мекені біздің Батыс Қазақстан өңірінде де айтады, үңгірі бар дейді. Бірақ әлі күнге дейін оның қай жерде екенін білмейміз. Көкшетау жағында бар қоңыр әулиенің үңгірі. Бұл қоңыр әулиені нағыз текті жылқы малын баққан жылқышылар көреді деп айтады. Соңғы ғасырлардағы зұлмат өзгерістер қазақтың көне танымынан ажырауына аз әсер еткен жоқ. Ен даланы еркін жайлаған халықтың патшалық Ресейге бодан болуы, беріде большевиктердің билік басына келуі, сол кездегі соғыс пен аштық, ұлтты ұйытқан зиялылардың зәбір көруі, айналып келгенде бірнеше буынның қудалауға ұшырауы, осының бәрі күллі халықтың дүние танымының астан-кестеңін шығарды. Әйтпесе 40-тың бірі Қыдыр дегенді ұстанып, құдайы қонағының өзін құдасындай құрметтеген ұлттың ұрпақтары бабадан балаға жалғасқан ғасырлық ұстанымына мығым болған. Менің атам Құныскерей, Совет үкіметінің кезінде управляющий жұмыс жасап отырса да, үйіне келген Бандаманға үйіне келіп қонған кезде қазақтың салт дәстүрімен қонақ қылады. Артынан қуып келген НКВД-ның бастығына қонағын бермейді. Алып кетемін деген үшін қатысып, соны өлтіріп, қонағымен бірге қашқын болады. Қалған ғұмыры қуғында өтіп, жат жерден дәм бұйырған құныскерейлердің қиын тағдыры қазақ тарихында осылай таңбаланды. Бозда өткен боздақтар өз басын құрбанға шалса да, бабалар дәстүріне беріктігін танытты. Ендігі ұрпақ осы сенімінен ажырап қалмаса игі. Бұл үшін қазақтың ежелгі дәстүрін жиына сиқаттап, қазіргі буынның санасына сіңіру керек. Ұлыстың ұлы күнінде де осы істі ұмыт қалдырмай, Қыдыр қонған, құттарған әулет атануға ұмтылған жөн дейді мамандар. Өйткені ата-баба дәстүрі ұрпаққа үнемі өнеге болуы тиіс.